халық үшін осы қысқа уақыт ішінде атқарған жұмыстың бірі ретінде бағана өзіңіз статистиканы айтып кеттіңіз, 62% жер мәселесі деп. Мен біздің президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтан жер мәселесін жедел жасатсыншы деп сұраныс берген болатынмын. Жер туралы заң жобасын жедел деп жариялауыңызды сұраймын. Біз депутаттар әріптестерімізбен бірге егжей-тегжей талдап, нүкте қойылды, заң қабылданды. Шетелдіктерге сатылмайды, жалға да берілмейді деп. Бүгінгі кемшілік жалпы мемлекеттегі біз себеп салдармен күресіп жатырмыз. Профилактикалық жұмыстың төмендігі ол әрқашан экономиканы да, халықтың да жағдайын төмендетеді. Біз депутаттар да, жалпы мемлекеттегі барлық қызметкерлер де халқымыздың мүддесі үшін, мемлекетіміздің мүддесі үшін жұмыс жасауымыз керекпіз. Сол себептен мына үкіметтегі азаматтар халықты тыңдап, қандай мәселе бар екенін талдап, жауапты, сапалы жұмыс жасауына біз шақырамыз. Міндетті түрде оны біз қадағалайтын боламыз.